Ya aydın kalın kalay. Жалплама алсак, жақсы. Нақтырақ алсақ? Нақтырақ алсақ, сәл бір дейтін жерлер бар. Себеп? Себептер бар. Қандай? Кеше бір оқиға болып қалды. Мен барған кезде қыз шықпай қалды. Тікелей эфирге кіріп жыламадым ба? Жоқ, ұрсайын деп отырмын. А, ұрсайын деп отырсың ба? Мен саған қатысушылар соңғы кезде айдынға баянға айтып береміз деп тиісіп жүрді. Енді сен ұрсайын деп отыр. Бүгін мен ұрсам. Мәс саған. Иә. Баян бұны естіп қашты. Сәкен айта таяқ жеп қалма қазір. Таяқ жейме жеме оны қазір көреміз. Баян келіңіз. Саламатсыздар. Баян студияға шыққан сайын, Баян осы жолы я не тағып шығады екен деп кәдімгідей күтіп отыратындай болдық. Ерекше. Өте қатты ұнайды маған, я өзіңізге жарасып тұр. Кәдімгі не гүлдің букеті сияқты. Басына стакан қойып алған сияқты. Керісінше бірақ. Енді дұрыс қой, Баян өзі гүл. Ана гүлді ұстайтын жері. Дұрыс. Баян, мына жерде ұрсам деп отыр жүр. Не болып қалды? Кішігірім ренжісі бар я маған. Ал? Кішігірім ренжіп жатыр. Ренжіп жатыр. Не болып қалды? Бізде кеше кездесу болмады. Қалай ол? Мына жерде мә саған айдын сені кәдімгі айтып едің ғой, мен қазір үлгісін көрсетемін. Көңіл бөлудің мә мен сендер көресіңдер қазір. Алдына мен рөлді беріп қойған ғой. Сол рөлді қайтып алып алайын деп тұрмын да. Яғни сен жаңағы тізгінді Баянға ұстатқызғаныңды мойындап отырсың ғой? Алдында ұстатқыздым ғой. Бәрін көзінше. Иә. Бүгін алып отырмын. Неге? Ойлағам ғой, енді тізгінді берсем кішкене дұрыс жүргізе ме десем, жүргізе алмайды екен. Неге? Қисық-қисық жолдарға түсіп кетеді да. Енді оны қисындамай тікелей бір себептерін айтсай. Енді айтайын десем. Ұялып отырсың ба, қорқып отырсың ба? Жоқ. Әңгімені басынан бастайын ба, аяғынан? Негізі дұрыс, әңгімені аяғынан бастасаң қызық емес болып қалады. Басынан бастаған. Кеше сағат 11-лердің шамасында, 11-лердің шамасында, мен айтам, мен сенің жол жөнекей алып кетем деймін. Екеуміз барып тамақтанып, видео түсіреміз деймін. Сол кезде жер айтты дейді. Мен таксиді шақырам, 29 минут көрсетеді. Ақсайға жеткенше ұйықтап қапты қызымыз. Мен келем, звондайым. 40 минут тұрып, бүкіл көршілермен танысып шықтым. Сосын? Бүгін түк болмағандай жазып тұр, ренжімеш деп. А, яғни сен қызбен кездесуге кәдімгі барғын келіп, кездесуді ұйымдастырып, үйіне келесің, ауыл шықпай қойды. Шықпай қойды. Шықпай қойды, ұйықтап қалады. Солай ма? Негізі 9-дар шамасында жазған болатын, кездесейік деп. Мен жарайды дедім да, содан кейін қазір кішігірім жұмыстарым бар, шешіп алайын, бірақ кішкене деген келем деді, жарайды деп, содан кейін 11-лерде тағы да жазды, қазір келем деді, болды шығамын деді, да күтіп отқам ұйықтап қалды. А, күтіп отырып ұйықтап қалды. Иә. Яғни негізі жігіт 9-да келу керек еді, енді 11-ге дейін келмегеннен кейін ұйықтап қалдым дейсіз. 9-да біз жазып бастадық. Кездесеміз. Жоқ, біз таңертеңнен бастағанбыз. А, негізі күнде сөйлесеміз. Доброе утро деп басталды ғой, міндетті түрде. Одан кейін 9-да мен жаздым, сағат 11-лерге таяу. Мен саған жауабын айтам, нешеде келетініне. Сөйтіп айттым да, одан кейін шықтым 11-лерге таяу. Иә. 29 минут көрсетті. Жеткенше ұйықтап қалды. Ұйықтап қалды. Сол үшін мен тізгінді қайтып аламын. Алдым. Алдым дейді, иә, жаңалған алыпты тізгінді. Менің ойымша, Баяндық адамгершілік жатпайтын сияқты. Жігіт басымен бұл барып тұрша 40 минут күтеді екен. Баян, Баян деген сайын айдын әлдеғандай болып бара жатқан сияқтысың, Баян сен. Мақтаған сайын прям әлдеқандай болып бара тұр ғой, кәдімгі 40 минут күту деген не масқара, ол кәдімгі барып тұр ғой саған дейтін. Мен қыздар сіздер сияқты түнгі 11-12-де шықпаймын. А сен қайдан білесің біз түн 12-12-де шығатынымызды? Мен 11-де ұйықтап қаламын. Сол үшін жаз жібермейсің ба, саған барамын деп айтты ғой. Жоқ, айтты ғой, енді күттім. 29 минут іште ұйықтап қалу мүмкін емес. Ұйықтап қалдым. Прям 29 минут ұйықтап қалу. Сіз менің қасымда жатқан жоқсыз. Мен дәл сөйтіп айттым, дәл сөйтіп айттым. Әне, кімнің Баян, Баян деген сайын тіпті. 29 минутта ұйықтап қалу мүмкін емес деп айттым ба? Демек ол ұйықтаған жоқ. Мен не істедім? Жоқ, мен қызғаншақ емеспін да, сол үшін басқа ойлар болған жоқ. Жай күмән ғана. Қандай? Пайда болды да.
Бул уйктап жатыр ма, жок алде айдей чыкпады ма? Мүмкүн жалпы үйдө эмес чыгар деген сыяктуу күлүктөр ме калай? Жок, мен андай жаман ой баш, ондай болгон жок. Тек гана андай кичкене сезим болду, мүмкүн башка жакта, мүмкүн билмейм энди, башка себептер болуу мүмкүн чыгар. Деп күлүктөрүп те жигит. Негизи таныстык башталгандан бери кайда барып, ким менен жүргөнүмдү айдынга айтып келе жатırмын. Рас. Мен сурана. Энди кеше де энди күтүп отурдум да. Юкта калыптым диванымда, өзүм үйүндө как бы. Энди күнөм канча дейди. Иә. Эрке булан. Дұрыс па енді қыздың? Ұйықтап қалдым дейді. Не істейін дейді? Жоқ, ұйықтап қалғанда ше, бұл ойлаймын, немқұрайлық деп ойлаймын. Негізі 29 адам шынымен егер жақсы көріп жатқан, жаңдай таныстық кеп жатқан адам кеп жатқан біліп тұрып, баян, ұйықтап қалу деген ол өтірік деп ойлаймын, нақты айтқанда. Жоқ, ол нормалды. Просто ол немқұрайлық, махаббат болып екеу танысып жүргеннен кейін бір-біріне жауапкершілікпен қарау керек. Сіздер бұл жерге жай отырып атқан жоқсыздар да, Айдын мысалы кеше бізбен, біз всегда Айдын екеуміз бірге қайтамыз, Абылай үшеуміз. Айдын кеше именно сізге барамын деп бізден бөлек кетіп қалды да, кәдімгі дайындалды, ертең бүгін біз кездесуіміз керек деп. И ол барды мысалы, жігіт болып жасау керек, ол жігіт үшін ол емес, ол жасады, базар жоқ. Бірақ сіз просто осыған немқұрайлықпен қарағаныңыз дұрыс емес деп ойлаймын. Жоқ, жоқ, Ерке бұлан. Бексұлтан ашуланып отыр, е. Мынандай ғой, мына жерде бәрінге болып баянға кәдімгідей бір, сендер бір ұйықтамайтын адам құсап, бір ұйықтап қалмайтын адам құсап сөйлеп отырсыңдар да. Немқұрайлық, немқұрайлық деп. Әй, таныстықтар енді басталып жатыр. Енді 9-да жазып бастапты. Бір ояу болып трубканы көтермей шықпай қойса, әңгіме айтсаңдар болады. Адам ұйықтап отыр ғой, екі көзін жұмып ұйықтап жатқан кезде ешкім көтермейді ғой трубканы. Енді тем более 9-да келем деген, енді арасына бір 29 минут. Сен де қызықсың, мен де айттым жаңа деп отырсың. Айдын 29 минутта ұйықтап қалды. 2 минутта ұйықтап қалып жүрді ғой мына жерде кәдімгідей. Жоқ. Келесілерден мына жерге келіп 2 минутта ұйықтап қалады да, 5 минут ұйықтап тұрасың. Жоқ, мына жерде келеді да кәдімгідей бір тарсаш, сен немқұрайлық, анау-мынау деп жаңылған сен айтып отырсың. Ерке болған сен вообще сөзің тұспа-тұс келмейді. Иә, мына жерде Ақнұр шіркін сайт мен 11-де кездесуге шақырса шығатын едім дей ме? Жоқ, әлде менде ұйықтап қалатын. Если ұйықтамасам шығам. Мына жерде бірақ баянға өйтіп айтудың қажет жоқ. Мына жерде Айдынды айтам, не әлдегендей болып деп. Әлдегендей отқан баян емес, Айдын әлдегендей отыр. О, күнде ұйықтап жүр ма негізі баян? А? Қайшы бірінші рет ұйықтап қалғаны? Бірінші рет. Көрдіңіз ба, мына қазіргі заманның жігіттері осындай. Бір қыздан отказ немене ұйқы бір нәрсе келіп қалса, жігіттер болды, мына қыз адам болмайды дейді. Ал қазіргі кезіндегіші ағаларымыз, папамыз, мамамыз телефон жоқ болды ғой. Үй жақтарына ит үріп келіп тұрып шықпаса да қыз соған мен бір ай болсын, бір жыл болсын осы қызды мен алам деп өзіне цель қояды. Ал қазіргі жігіттер ұйықтап қалды, 40 минут күттім. Сен ренжіп қалдым дейді. 40 минут тұрып, ана жерде айтып тұрмын ғой, бүкіл көршілермен танысып шықтым. Жаным ау, таныссаң сен үшін қайта сол үйдің қызын сен алайын деп жатқан жоқсың ба? Оны неге сен мына жаққа келіп дәуте мал отырсың? Бірақ ыңғайсыз жағдай болып қалды да, сен білесің, ниеттен келесің. Баян бір ақ рет қана ұйықтап қалды, бірінші рет ұйықтап қалды. Оны мынандай тауда әңгіме қылмай ақ қойшы, құрсын. Дұрыс қой. Келген нәрсе бірінші реттен басталады. Жігіт күту керек қыз баласын. Сендердің осындай күтпегендіктерінен қазір осындай жағдайлар көп орын алып жатыр. Қыздар бастап кете береді. Жалпы бұндай жағдай өмірінде орын алған бір қатысушымыз бар. Ақерке! Қазір Ерасылдан сұраймыз, ұйықтап қалып жүр ме кездесуге, жоқ әлде ондай жоқ па қазір? Неге түсінбей отырмын ренжіп отырған жігіттің. Ұйықтап қалса онда тұрған не бар? Және жарайды, ұйықтамаған жағдайда да 2 сағат, 1 сағат күткенде тұрған ештеңе жоқ. Қызды күтіп солай добиваться етуің керек, егер үйленгің келсе. Және осында отырып алып түнде шықпады. Неге түнде кездесуге? Мүмкін неге таңертең барып үйінен алып шығып бірге келмеңдер? Кешен кімнің Нұрсұлтаннан, иә, сондай нәрсе жасап үлгі алмайсыңдар ма? Отырып алып мына жерде жастарың 30-ға келіп алып, иә, кешке шықпады. Бұндай жағдай бізде 5-ші маусымда талқыланған. Ақерке мен Бекболат таңертең кездесу керек болып, Ақерке ұйықтап қап шықпай қойған ол кездесуге. Бірақ сол кезде қатысушылар айтты, Ақеркенің көңілі жоқ, ғашықтығы жоқ. Сол себепті Бекболат пен ұйқының арасында ұйқыны таңдайды деп. Баянда да тура сол жағдай ма? Қазір талқылаймыз, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Рас
расмен де тарих кайталанууда алдыңгы маусымда дәл осылай кездесулерге агырке уктап калатын. Бирок оган себеп Бекболатка эч кандай бир сезими болган эмес, аны эфирде де айтты. Дәл солай агырке саган сурак коеюнча, баяндын да сезими жок деп ойлойсуң ба айдыңга? Энди аса катты сезим экөөнүн де көрүп турган жокмун, бир тартылыс болуп жаткан жок бул жерде. Жай кездесип айтып жатыр, кездесип бар видео түсүрө, сол гана сыякта сылтаулары. Кездесип чыгайык, бир видео түсүрөйк, бир далил болсун кездесип жүргөнүбүз бе, келген соң барлыгы жакшы деп айтабыз. Негизи я егер кыз баласы каласа уктамай күтөдү. Бирок уктап калган жагдайда да ондай жагдай болот. Биз эч качан биз өзүбүздүн табигатыбызга бир жооп бере албайбыз, уктамайбыз деген сыякта. Мүмкүн шыны менен уктап калган шаар биз билмейбиз, бирок уктап калган жагдайда да сиз оган ренжимеңиз керек. Сиз күтүңүз, жасаңыз, кайтадан чакырыңыз, барыңыз, таңертең барыңыз. Амалын жасасаңыз көп кой амалы. Я шыны менен амалдары көп кой. Жаны жанагы тартылыс бар ма жок па мен онун жообун бере албайм, бирок баяндын жүзүндө ашу бар, сону көрүп отурмун. Неге ашуланып отсуң? Әсіресе айдынга караган кезде ашуң жалт этип өтөт. Кишкене бағана көріп қалдым да студия сыртында сол кезде амандаспайды. Амандасқанда жай ғана суық танытты да. Үй көңіліме алып қалдым кішкене. Айтпайсыз ба? Немесе бір я ұйықтағанға бола ма деймін да. Бізде грим ғой. Эфирдан басқа өзімізде жеке өмірімізде жұмысымыз бар дегенде әртүрлі жағдайлар болады. Оны білмеймін, біріншісін осылай деп тұрсың. Ертеңде ұйықтап қалсам не істеймін? Бірінші бен тәуінді керемет тауып жатсыңдар бар ғой, қаттыра қойныңдаршы, әдемі әдемі. Айгерім айта қой. Мырза, шын айтам, айтын, неменесіне сен ренжіп, бұлданып отырсын, бір 40 минут күткеніне бола, мынандай кереметтей болып отырсын да, және де бір 2 сағат күтсен, наоборот, оны блокқа тастап, вообще өмір көріспейтіндей, сонда ренжіп қалатын шығарсың сен. Мына жерде баянда уақыты өзін уақыты болады, онда кішкене білмедің ба, сен ұйқың келіп тұр ма, шаршадың ба, шаршамадың ба, қай кезде келуім жақсы саған дегендей. Мүмкін шынымен де ол күні бойы жұмыс жасап, осыны түн жарымында келесің сен оған. Түн жарымда ұйықтайтын шығар, басқа не істейді шынымен қыз? Дәл осы жерде сен мені түсіну керексің. Саған немқұрайлы қарамайтын адам, яғни ұнайтын адамына осылай бара жатсаң, егер сен оны күтсең, егер сен оны көргің келсең, сен әрине ренжисің. Жоқ, мен ренжимін, мен қызбын. Бірақ та сен ұлсың, немене келсең, майысып, бұлданып мына жерде қыз сияқты ренжіп жатсың. Мына жерде бет көріспейтіндей не бопты соншама ұйықтап қалғаны бір білмеймін, сен бетіңді қайтарды ма, не істеді? Жоқ, сен мені нақты сұраған жоқсың ғой. Сен бүгін ренжіп жүрсің ба деп? Бүгін ренжіп жүрсің бүгін? Жоқ, мен түсінбеймін да, айдан. Сен мына жердегі 40 минутты прям жыр қылып отырсың да. Біз студияға келген кезде қыздарды киім ауыстырғанда, отырғанда бір сағаттап күтеміз ғой. Әлде сылтау іздеп отырсың ба? Баянды қайтару үшін. Нұрсұлтан, ол сен күтесің, мен ешқашан күтпеймін. Жоқ, не бопты ота? Баянды сен де қанша күтті ғой? Енді көргім келіп тұрды ғой, не істеймін енді? Көргім келіп тұрса. Енді көргім келсе жолда кетіп бара жатып, звондасам болады ғой. Мен жартаға жолда барамын, жартаға сөйлесіп барақ ұйықтап қалмас үшін. Мен де айта кетсем болма, бұл жерде шынымен де. Жауап берсеңші, айтсаңшы. Берші жауап. Мен әр минутты қарап отырдым. Сенесің ба? Таксиге айтамын. Неше минут қалды? Неше минут қалды? Неше минут? Жеткен соң. Мен саған айтып отырмын ғой, егер де сөйтіп күтіп қарап отырсаң, звондамадың ба? Жолда мен кетіп баратын, сөйлесіп барайық деп. Енді звондадым, бір рет звондасам жетеді шығар енді. Айтыңдар, қанша рет звондадым? Жоқ, енді көргім келіп бара жатса, бүгін таңертең таңғы ас ішуге не кедергі? Жоқ, әлде ренжіп қалдым ба? Басқа жауабым бар. Ренжіп қалдым ба? Жоқ, бүгін тарқадым ғой. 7:30-да бүгін Арбатта келсеміз біз. Бірақ айдынға қатты жабыла бермеңіздерші, бәрі жақсы деп ойлаймын. Бәрі жақсы. Балназым мына жерде пікір айтамын деп жатқан, мен таңғалдым. Балназымның пікірі бар болса керемет. Қыз сияқты ренжіп сонша не болды айдын? Былай негізі баянның несі жарасып тұр айдынға. Саған баяндай қыз керек, сен мысынды былай біраз басатын. Себебі сенде зависимость, тәуелділігің болды ғой жаман әдеттерге. Соған қайта оралмау үшін саған баяндай қыз керек қасында. Бағала сол үшін қыз сияқты ренжи бермей. Сонда мыс не үшін керек? Ұрсу үшін. Ей, мыс жоқ қой сенде.
Bayan damısı var ko. Bayan gaytım. E, mınav, aydın sen ülken, ber aytat, yen ortamıza yen ülken, boğma aytın, takırıpta şıkarosun. Şu ol takırıpta arı karay. Jalgastır otur, mınav, uyuktap kaldım degen. Takırıp, kişkentay takırıp ko. Mayakta körüp atkandar otkan şar. Uyuktap kalgamdı, salkılap atırma dep. Adam bolsa uyuktap kalanda, boğma aytın takırıp. Sen ne istep atsın? Toktar, takırıpta bir ülken takırıp şıkarıp. Globalni tema. Sa, mikrofon berdi de, sen vermeş. Tınlamış. Tınlasın sen, söz bilmeyin. Bayan, bir şapalağın berjüş, yesin tınlamasın. Тоқтаңыздар. Мына жерде бір сұрақ қояйыш. Кім мында принциппен өмір сүретін адам бар? Мысалы, я Айдар мысалы деп, я. Жоқ, принциппен өмір сүретін адам Камила. Жоқ, мен мысалы ешқашан кешкенді және біреудің кешкенін жек көремін де. Жоқ, өйт. Жоқ, сондай адамдар керек жоқ. Мен үшін бұл қатты тет. Жоқ, қатты тет. Сондай. Баянның ашуы енді түсінікті өткені алдыңғы осы жерге орта шыққан кезде фантазиясына шығарып бір әңгімелерді қосып айтқан кезде баян айтқан. Сен басқа әңгіме айтасың, негізі андай-андай болды деп, бірақ Айдынға да режиссердің керегі жоқ өткені ол. Жас 30-та болғанмен ол жаңа шалынған, сүрінген адам өз көңілі жас болып қалады. Андай кішкентай бала сияқты болды, қазір қазір сен дәл солай кішкентай бала сияқты болсаң, көңілін аулау керек. Баян керісесе, оған поддержка көрсең, ол жігіт қылып шығарасың. Сен аула жігіттің жігіті қыл, е болмаса мігіттің мігіт қыл дейтін бар еді. Баян. Баянға айтып жүрсем, я, Камила, принципі бар қыз. Баянға айтып жүрсем, Жакоға айтып жатыр ғой, 11-12-де мен шығатын қыз емеспін сендер сияқты деп. Өзіңіз 11-де шыққалы отырған қызсыз ғой, мына жерде неге? Енді 12-ге дейін шығады ғой, болды ғой. Енді 11-де шыққалы отырдыңыз ғой өзіңіз. Иә, мен айтайын, жұмыс болмаса шығамын. Болмаса, мен жұмыс істедім. Онда олай айтып керегі жоқ, өзіңіз правильная қыз болудың қажеті жоқ. Правильная емеспін мен. Жоқ. Неправильная. Мен айтайыншы. Не деді қыз, қалай қалай? Неправильная. Неге, неге ондайсыз? Қисық мен сықпын. А, сондай ма, Лара? Айтынға айтамын да, сен түк ренжитін орның жоқ. Өзің отношениеде жігіттің рөлін баянға беріп қойдың. Өзің қыздың рөлінде енді ренжіп отырсың. Ол енді сырттан көрінеді шығар солай. Одан кейін мен саған айтқым келеді. Жоқ, одан кейін мен айтқым келеді да Айдынға. Ертеде деп айтқым келіп тұр, ата бабаларымыз қалай тірі жүрген деймін да, қызына айтайыншы, қызына хат жібереді 3 күн, ол обратно келеді 3 күн, 6-1 апталап күтеді. Сен 40 минут күткеніңді қалай ренжіп, қыз сияқты ұялмай айтасың. Одан кейін еще ренжейсің, мен баяғы... Ол Лара ата баба емес, кәдімгі сенің әке шешең сөйтіп тұр. Иә, менің, біздің бабаларымыз, мамаларымыздың кезінде. Сен қалай енді ұялмай айтын, сен маған тіке жауап берші, қалай ұялмай айтып отырсың, 40 минут күттім деп. Айтайын ба? Қыз сияқты ренжіп, ай, еще өзің келіп рөлді өзіңнің қолыңа алып келеді, мынадан кейін алмайсың сен рөлді. Айтайын, шын айтайын ба? Шын айтайын ба? Шын айтшы. Мен де бетіме грим тұр, ұялып тұрмын, қызарып тұрмын шын айтсам. Ұят маған, әрине бастап қойдым уже, не істемеді? Ұят, енді арасында түсініп тұрмын. Енді соны мойындай білшіш, мойындай білгенде жігіт. Мойындаймын, бірақ оныкі да дұрыс емес. Ол да мойындау керек. Не дұрыс емес? Ол саған телефонды... Бір тарап, ешқашан кінәлі болмайды. Деп, шықпаймын, үйде ғана болам деп, далада қыдырып туған күнде жүрсе екен. Үйінде тыпныш ұйықтап жатқан адам енді адам болғаннан ұйықтап қалмай түнгі 11-де не істейді енді? Лара, тыңдашы, бір тарап кінәлі бола ма? Екі тараптан көру керек па? Жоқ, енді... Жоқ, енді оны сен неге баянға салып жіберіп, таңертең жүрсің? Ұйықтап қалуды кінә деп тұрсың ба? Жоқ, мен күні кешкен жаздым да, күні кешкен. Кеше, кеше мен бірінші инициатор болдым. Күні кешке мен жаза бердім, жаза бердім, жаза бердім. Сөйтіп 9-да жаздым, бүгін 11-де кесеміз. Сөйтіп кездесуге бара жатқан кезде Айдын, Айдын. Айеке. Иә, Баян, жауап бергеніңізге отырды ғой. Негізі, я мында қатысушылардың бәрі айтып жатыр ғой. Бірінші орында Баян тор деген сияқты өкше қол деген. Мен қай жерінен өкше қол көріп тұрсыздар? Не киімді жуып бер деп жатырмын ба? Еле деген ыдысымды жуып бер деп жатырмын ба? Сендер өздерің бар ғой осы жерде бір-бірлеріңді жақтамасыңдар. Кім жақтайды? Неге осы жігіттер бір-бірлеріңді көтеріп отырмайсыңдар? Жоқ, шынымен ғой. Ылғи осы Айдын шықса жабыла кетесіңдер, қайта-қайта жабыла кетесіңдер. Көре алмайды ғой, көре алмайды. Бар нәрсені айтып отырмыз ғой, болды. Айдын, Айдын ренжісін мен түсініп отырмын. Айдын, сен түсініп тұрмын да жалпы. Иә, бірақ енді өзің айттың ғой, бір рет ана орын алды. Бірақ енді бірінші рет сен рөлді беріп қойдың деп атсың, өзің жаңа айттың, бір рет беріп едім, бірақ өзіме алуым керек болып тұр деген сияқты. Енді өкпелеуіңнің де ешқандай қажеті жоқ. Бір рет рөлді бергеннен кейін де ол өз дегенін істеді. Бірақ енді баянға айтарым, баян жарты сағаттың ішінде ұйықтап қалу қыз баланың дұрыс емес деп білемін. Өйткені қыз баланың дайындалуы бар, бояуы бар, басқасы бар, оның өзіне бірнеше сағат кетеді жалпы дайындалуға, егер дайындалатын болсаң, күткен болатын болсаң. Және ұйықтап қалғанның өзінде сен жауап кетші. Жауапкершілік болған жағдайда телефонның жаңағы
дыбыссыз режимден алып тастасаң, ол кезде sen звондаған кезде оянып көтерер едің телефонды. Сол себептен бүгін енді өзің қолына алсаң, келесі де бұндай жағдай ойын алмайды деген нәрсе. Сенің пікірің әлде қайда дұрыс? 20 жастағы. Құлағын тазала, мен 9-да дайындалдым. Жарайды, құлағымды тазалап беретін болсаңыз, кешке жақын сізге барайын. Тазалап бересіз бе? Енді құлақ тазаламаймын. Білмеймін, құлағым осы жерде. Қаһарман. Осы жерде қаһарман 200 екен. Көрсетті, иә? Дәлелдеді ғой. Жоқ, қалай? Басқа осында бірге отырған маған, иә? Менің маған келген үміткерге осылай үстінен аттап істегені төмен. Сен мен мына төмен тұрсың. Мен саған пікірімді білдіріп отырсың. Сыйластықтан қалдың бар ғой, сыйластықтан қалдың. Жарайды. Мен сондаймын, мен намазымды оқимын, мен дұрыс жолмен жүрем деп айтасың да? Бірақ, жоқ, неге бірақ үйтіп менің қасыма маған келген үміткер ме сондай сөз айтасың? Жоқ, тоқташ. Қасиетті Жұманның жақсылығынан махрым жүрген сен, маған намаз туралы әңгіме айтпай қойшы, жарай ма? Енді кішкене сөзге абай болу керек қой, мен мұнда отырмын. Мен не істедім мен саған? Айттым саған, адам сияқты айттым. Бір рет рөлің беріп болған екенсің. Енді өкпелеме, өзіңнің қолына алсаң, енді ондай жағдай болмайды дегеннен басқа не айттым мен саған? Енді маған алып бер десе, мен саған сатып алып беремін. Ақшаң жетпесе, мен саған сатып алып беремін. Құлағыңды тазалаймын деген сияқты әңгіме айтып отыр. Мен айттым, ойладым сосын, құлақ тазалайтын кісі шығар. Енді кешке жақын барайын онда құлақ тазалауға деген сияқты. Өзі шақырып тұр дейсің ғой, ақанай. Мен бет тазалаймын. Осы енді қазір қайтадан қаһарман мен қырылғым келіп тұрған жоқ та, бірақ енді саған бір сұрақ, сен осы қыздар тарапынан қандай өшің бар? Кішкентай кезде ұрды ма сені олар, тиісті ма или? Білмеймін. Қарамай қойды олар. Жоқ, ұрысқым келіп просто сұрақ өзіңе, детстве бір жарылып кетті ма? Именно байқадым. Кешеден бері тек қана қыздар ғана тіреліп жатсың. И баян туралы айтқандай ойым, иә, қыз бала ол деген енді қыз бала деген қызығымен қу дейді ғой, мысалғашы. Оны жамандағым да келмейді, оныкі де дұрыс емес бір жағынанш, ұйықтап қалғаны. Бірақ оны да еркек көтере білу керек. Ол не? 40 минут. Мен кезінде өз қызыммен жүрген кезде 3 сағаттап күтетін, мысалға. 20 жастағы баланың әңгімесі. 3 сағаттап күтетінмін ше. Ұрсысатымыз, иә. Бірақ енді еркек болған соң көтересің ғой, 40 минут. Иә, ақана енді кешегі мәселені де біз айтып кеткен жоқпыз ғой, айтпақшы. Иә, кеше де біраз ескерткен болатын Ақанайға, бұндай нәрселер болмасын деген сияқты. Иә, ой пікірінді айтқаның дұрыс, бірақ мен қыз баланы ешқандай төмендететін ешнәрсе айтқан жоқпын. Тек жаңағы кешегі орын алған жайтқа байланысты пікірімді білдірдім. Енді сенің құлағыңды тағы құлақ тазалатып кететін міне алдыңызда бала отыр. Кешке жақын екеуміз барсақ болады екен сізге қарай. Мен саған тағы да айтамын. Өткені менің айтқан пікірімді. Сенің онда құлағыңды емес, миыңды жөндеу керек. Болды. Жарайды онда. Енді мен саған нормаль пікір білдіріп отырмын. Ақынай маған кешірмейді. Жоқ, мен қаһарман тіреліп айтып отқан жоқ. Мен просто сұрап отырмын сенен. Осылай болды ма сенде? Может, болып қалған шығар. Жоқ, енді мен саған қызды төмендетемін. Қандай жағдай? Сен өзіңнің бүйтіп бір әдемі сөзімен алып кеп, мен қадап тастайын деп тұрсың да? А мен ондай оймен айтып отқан жоқпын мен саған. Жоқ, мен бірінші сен қадап тастасаң да содан кейін барып ойын жеткізе аласың. Түсіндім ол жерде не болып тұрғанын. Өйткені қыздар оған ештеңке істемейді ғой, жауап бермейді, қайтармайды. Қаһарман, жалпы егер сөз қайтармайды саған, ештеңке демейді, шамалары жетпейді, енді әлсіз болған соң тиісетін шығарсың. Жоқ, мен өзге қыздарға әңгіме айтпаймын, бірақ менің қасымдағы қыз олай істемейді. Өйткені мен рөлді өзім біріншіден аламын және ешқашан бермеймін. Сенің қателігің бірінші рет беріп қойдың, сол себепті өкпелеудің ешқандай қажеті жоқ айдың. Жоқ, қараш қаһарман, егер қыз балада шынымен де сіз бір қызығушылық болмай тұрса, міндетті емес қой шығуға ол, иә? Жоқ, рас қой, мен соны айтып тұрмын ғой, қызығушылық жоқ деп. Өзі біледі, ұйықтап қала ма, либо шыға ма. Сол сияқты бұл жерде ұйықтап қалды жөн көріп тұр. Сосын мынандай әңгімені қайдан ойлап тауып алдыңдар барлықтарың, руль, пруль деп. Мен ойымша, мысалы қызбен мен мысалы жүремін, руль деген жоқ. Общий деген понятие болады. Иә, бірге мысалғаш. Ортақ. Ай, может, олар бірге істейді, мысалы, айдан екеу. Кезек-кезек айтамыз, иә. Кезек-кезек қой. Жоқ, бірге істейсіз. Ол не обязательно өйтіп болады. Өкше деп дұрыс емес. Кешірім сұраймын, жа, қаһарман, баянның деңгейін түсіріп саған сияқты. Екеуміз түнде барайық құлақ тазалатуға саған дейді. Түннің бір уағында баян сізге құлақ тазалатуға барғысы келіп отыр, біздің екі жігіт. Бұған қалай қарайсыз? Бұл жерде бұл құлағын тазалату емес, басқа нәрсеге барғысы келіп отыр. Сіздің деңгейіңіз түсіріп отыр. Жем, мыналарға айтыңызшы, енді кәрмей ұйықтамаймын деп айтасыз ба? Білмеймін. Ақнұр, ондай әңгімелер маған өтпейді. Өтпейді ондай әңгімелер. Өтпейді, отыра бер, дәл сөзіңді отыра бер, болды, үндемей. Болды, микрофонда, бере сал. Өтпейді. Бірақ мына жерде баян кәдімгі сіз кімге айдынға қарап қараш, 20 жастағы баланың әңгімесі қандай? Яғни осы жасқа келіп саған миың жетпей отыр ма, осыған деген демеңзеліңіз ба? Себебі иә, сөзінің жаны бар. Сөзінің жаны бар ғой. Дұрыс қой, енді біз бәріміз ақылды болдық.
Айдын сен немене сен өзің ойың жоқ па бәріне шығатын кезде? Дұрыс па айдындаршы? Иә, дұрыс па деп шығасың. Бек, сен сондағы қыз бала қорғап отыр сені ше. Тиспендерші оған, тиспендерші деп. Сені қорғап отыр, көтеріп тұр, түсіріп отыр. Өйткені сенің сөзіне ақан айтқан нормалды сөздер деп. Нақты қаһарман кеше ақанайға атылыпсың деймін да. Оның алдында Мұса менен жаға жыртысқанда атылмайсың ба? Жас балаға неге атылып жүрсің? Сенен кіші бала ғой. Мен атылғанын көрдің бе? Иә, атылғанын көрмесем де, неқта кеше жазып отыр, кеше эфирде де шығыпсыңдар рекламада. Оны обязательно камерамен бар, көрсету керек па? Камераға ойнайсың ба? Сен эфирді бірінші көріп ал, және осы жерде болды. Ой, эфирді несі көресің ол жерде? Болды. Біз атылған екеміз эфирде сөзге келдік. И қазір келесің де айтасың, мен саған ескерттім, ескерттім, ескерттім деп. Кіші ғой, кіші болғаннан кейін сен де қоясың ол, сен де нәрде атыласың. Алдында Мұса менен жаға жыртысқанда болды ғой, үндемей отырдың ғой. Мен саған айтып тұрмын ғой енді. Мұса мен де айтқан адамның сол нәрсені. Денсаулығына қарап сыйласасың ба? Жоқ, тоқтай тұр. Мұса мен де айттым, иә? Мұса мен де қырылыс болған жоқ ортамызда. Осы жерде эфир барысында ғана, Ақанай мен де эфир барысында кеше сөзге кеп қалдық. Бірақ ненің дұрыс емес екенімізді кеткен эфир сыртында шешіп алдық біз Ақанай екеміз. Сол мен ойымша қазір бек шығы қатқан тезекті ертудің қажеті жоқ. Ол кеше жабылып қол ұстасып тұрады еркекше. И бізде бәрі нормально. Онда егер нормально тема вообще қаһарман екеміз туралы емес. Ол болды жабылды. Жоқ, жоқ, ондай нормально болса, онда сен де сөзбен шықпай отыр да, өзіміздің ойымыз бар бек. Сен де оны түсірме. Біздің ойымыз бар, мысалы бірін жастарын сыйласаңдар. Жоқ, бізде ой бар, оны сен айтпасаң да екеуміз білеміз не істеу керектігін. Мына жақта бір бәле оралып тұр ғой бізде де, мысалы. Сен ғана ақылды емессің ғой мысалы мына жақта. Мен бұл жерде ақылды емеспін деп. Жоқ, мен бұл жерде өзің інілеріне айт, ауылдарына білмеймін. Бұл жерде ақылды емеспін солай. Дәре ма? Өзіміз шешіп алған. Мен саған жауап беремін. Өзіміз шешіп алған жағдай. Жоқ, ақылдымын дедім ба? Тұра тұршы. Пара отыр ал, пара тұр. Жоқ, жоқ, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Қажет жоқ, қажет жоқ. Мына жерде Ақанай, сіздер айтып жатсыздар ғой, екеуіміз шешіп алдық ол әңгімен деп. Бірақ мына жерде басқа ер азаматтар болмағанда сіздер жаға жыртысатын едіңіздер. Жарнама кезінде не болған естеріңізге сала кетейін бе? Қаһарман сен ана жерде отырған кезде төбеңнен төніп тұрып барып саған әңгіме айтты. Сен тұрдың, екеуің кәдімгідей төбелесіп қала жаздадыңдар. Басқа біздің персонал немесе мына жердегі басқа ер азаматтар болмағанда кәдімгідей мына жерде төбелестің көкесі осында болатын еді. Сондықтан біз өзіміз шешіп алдық деген кішкене артықтау сияқты. Сіздер әбден сабаларыңызға түсіп, сабырларыңызға келгеннен кейін, ашуларыңыз басылғаннан кейін барып қана сөйлесе алдыңыздар. Солай емес пе? Жоқ, төбелесетін адам ол төбелеседі қай кезде де, Камила ханым. Иә, рас. Қаһарман, сіздер мына жерде тұрған кезде сіздерді әрең ажыратып алып кетті ғой. Ол төбелесті. Иә, ашумен бардық. Інім жайма деген сияқты нәрселер болды, ол да көтерілді. Болды. Бәлкім тіресіп қалатын жағдай болатын шығар. Екеуіңіздің араларыңызда қандай сөздер айтылғанын естеріңізге салмай қояйын, иә? Эфир барысында ешкіммен төбелесіп жаға жыртысатын жағдайда жүрген жоқ. Жоқ, негізі ол жерде мен болдым ғой. Қаһарман, сен негізінде Ақанай ана жерде өз-өзіме отырды, иә? Жарнама болған кезде ол демалып отырды. Сен тұрып, сен бардың оған. Жоқ, дұрыс қой енді. Жарнамаға дейін ашуды басып үлгерген адам жарнамадан кейін ашу мұдан самайын кетіп қалмайды, дұрыс па? Жоқ, қарашы, мен бардым. Ақанай есіме Ақанайдың қасына барып сөйлесім. Сен барған кезде мен кешегі мәселені талқылау ол дұрыс нәрсе емес. Біз Ақанай мәселені шешіп алдық, ол нәрсені әлі сөйлеп отырсын. Дұрыс па? Сен де бастап отырсың ғой. Жоқ, сен сөз түсінбейді екенсің. Болды. Бексұлтанға айтайын деп едім. Бексұлтан, білесің не үшін мен көп оқыдым? Себебі мен өмір бақи үйренемін. Да, жас баланда сөзі үлкен кісінің сөзін тыңдау керек, қандай болса да. Керексін ал, үйрен, өмір бақи үйрен. Ондай болмайды, сен бәрін білемін. Көп оқып не істедің? А? Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерісі мана жерде көп оқыдым деп. Ол білім, білім деп. Білім, біліміңді қайға құйып жатсың қазір сен? Мен білетін нәрсені сен білмейсің. Қайда құйдың сен осы күнгі біліміңді? Есептеспей қой, бұл жерде тақырып. Сен өзің бастадың ғой, мен оқыдым деп. Мен оқыдым дедім. Ақанай айтты бір сөз. Сол мағынада мен келістім. Бұл жерде сен вообще сен көпше түрде ешқашан сөйлемейсің. Сен айтпайсың, ананың кінәсі. Сен Ақанай деген жоқсың. Бәрін дұрыс қой, бәрін дұрыс қой деп отырсың. Сен сөзіңді тыңдамай. Ой, мен сөзімді тыңдама, сен көп оқыған адамсың ғой, қайтесің менің сөзімді тыңдап. Сен деген білімді адамсың ғой. Айта кетейікші, мында не болды? Бір-бірлерімен қырылысып болмайтын тема ғой. Негізі тема мына жақта болып жатты ғой. Қырылысып өздеріңмен өздерің, ешқандай ешкім ешкімді ренжітіп жатқан жоқ қой. Бұл жабылып кеткен тема, оны қайта-қайта қозғап көтере берудің керек жоқ. Просто мен жаңа айта кеттім. Просто мында шынымен де айдында да төмендете беруге де болмайды конкретно. Айдын өзіміздің, ана қыздың өзі айтып отыр. Айдында төмендетіп кер. Жоқ, мен айдында төмендеткен жоқпын. Мен просто айтып отырмын. Сізді де мен жерге тыққан жоқпын. Просто айттым. Шынымен де мынау жауапкершілігі жоқтық деп айтып жатырмын да. Олай екінші де қайталанбау керек. Мен жаңа эфирде де айтып кеттім. Может, шынымен де кеше бір ресторанға, может, бронь жасаған шығар, айдын кәдімгі дайындалған шығар.
Misal diyeyim de, вообще ол жасамаса да. Ондай дайындық болса айтатын еді ғой. Мысал айдын айтады да, мен көргім келді деп. Онда айтады, мысал онда таң қасқа неге шақырмайсың? Ақыр көргім келіп тұр. Яғни бұл жерде екі жол бар ғой, иә, мысалы, ренжуге болады. Қырсығып қалуға болады, неге сен ұйықтап қалдың, неге шықпайсың деп. Немесе мен екеуміз бір дәрежеде емеспіз ғой. Мен ер азаматпын, бір саты жоғарымын ғой деп осыған көз жұмып, ары қарай осы таңсықты өрбіп алып кетуге болады. Бұл жерде ер азаматтың дәрежесі бір саты жоғары және нағыз рөлді алғанның сипаттамасы, яғни осыған көз жұмып қарай салуда емес пе? Және де шынымен де Айдынның сезіміне мен сенемін. Расымен Айдын мен Баян арасында шынайы сезім бар ма? Баян тарапынан ештеңе айта алмаймын, бірақ Айдын Баянды бір қатысушыдан қызғанып жүр екен, рас па Айдын? Иә, ондай әңгіме болды. Қызғану емес, бұл андай дұрыс емес. Біріншіден тарап болды, екіншіден мүмкін қызғану да болған шығар. Ол қалай дұрыс емес тарап болды деген не сөз? Енді мен тарап болды, бір жаңа қазақ тілін ұятып мен қазақшам ерекше қазақша болып кетті кейде. Менмен араласатын бала менен аттап, мысалы, Баянмен сөйлесе алмайды. Егер сөйлесетін болса, мен арқылы сөйлесу керек, иә? Мысалы, шақыра алмайды бір жерге, Айдын екеуін келіндер деп, ол дұрыс емес. Сенен сұрау. Менен сұрау керек. Баян екеуін келесіңдер ме? Біз өзіміздің жоспар. Жоқ, қызы екеуі жоспарымыз бар. Жұбы, жұбы. Жоспарымыз бойынша жұп-жұп болып кесейік деп маған айтып керек қой оны. Кім? Кім үйтіп жүр? Абылай. Абылай. Яғни сен Абылайға келіп назым деп. Иә, Абылайға кеше өзін шақырып мойындамай қойды, дұрыс емес деді, менікі дұрыс деп қоймай қойды. Одан Ерке Бұлан қосылды әңгімеге. Сол кезде талқылап Абылай түсінді дұрыс. Сонда Абылай тікелей саған емес, Баянға хабарласып, кездесейік жұп-жұп болып деп ұсыныс тастап жүр ме? Хабарыңыз бар ма? Бар хабарымыз. Яғни Абылай сізге тікелей хабарласып, бірдеме ұйымдастырып. Жоқ, ол негізінде болған нәрсені, болған жайтты мен Айдынға айттым, бірақ ол жерде бір не жатқан жоқ. Мен Абылайды інім ретінде көремін. Жоқ, ол түсінікті ғой, бірақ Абылайға ренжіпті. Абылай, қалай жағдайды сөйлестіңдер? Жоқ, ондай қатты бір мәселе болған жоқ ол жерде. Данчикке барып видео түсірген болатын, Даниярдың да үміткері отырған болатын. Ал ол үміткері Алина болатын, Алина Баянды таниды, құрбысы болған. Сонымен мен айттым, бәрін бір бірін таниды екенсіңдер, үміткерлер, может бәріміз жиналып бір жерге барайық дедім. Менің нем болатын ол. Идея, инициатива менде болатын. Және сіз Баянға хабарласты. Иә, Алина танимын деді, Баян құрбым дегеннен кейін, мен давай звондай саламыз онда. Мен еще былай звондаған жоқпын телефонмен. Мен оны видео звонокпен звондастық, былай общийге алып, сөйтіп қана сөйлестік, бол. Сонымен мен Айдынға айттым, иә, сөйлестік, ода тұрған ештеңе жоқ деп. Барып бірге жиналайық деп. Енді дос одан кейін де таныстырдым ғой Баянды деп, сырттағы таныстырдым дос ретінде. Маған наразылық тудыртқызды да, айтты да, неге маған Абылай звондайды дейді да, мен бір рет бастым, жоқ, жоқ деп бастым. Одан кейін қайтын звондай берген соң алдым дейді. Одан кейін... Бұл жерде енді барлық мәселе Баянға айтылады. Баян главный болып тұр ғой, содан кейін Баянға шығады да бәрі. Не бұған неғып Абылайға ренжіп отырсың? Осы жерде айта салайын деп тұрмын, иә, көбісі мысалы Нұрлан, Бекшіні, Сәкен деп күліп отыр ғой, мысы жоқ деп. Сендер мыс не екенін білесіңдер ма? Көбінесе еркектер мыс деген әйелін күшік сияқты үйде ұстап, жұмыс істеткізбей үйдің шаруасына салып қояды, күшпен бағындырады. Соны мыс деп ойлайсыңдар ма? Қайдан естіп алдың? Сен біреуден сұрап алма, естідің мынаны? Жоқ затты шығарды мына жерге. Жоқ. Енді мысың жоқ деп айтып отырған сендер емес пе? Сендердің түсініктерің бойынша соны мыс деген не? Кішкентай балаға ренжи алмайсың, бүлдіріп, бірнәрсе бүлдіріп қойса, басын сипап айналайын қоя ғой, болды, келесі жолы. Қателік жасама деген сияқты. Болды, сен қателік жасама, келесі жолы бұндайға барма. Жүре бер тіпті. Жоқ, мыс дегенді сөйтіп күшік сияқты қарап, үйде қамап қою. Иә, көбісінің түсінігі мыс деген ол өзінің күшін көрсету. Еркекті күшкін көрсету. Жоқ, неге именно Нұрлан, Сәкен, Бекш? Неге үшеу именно сөйтіп күшік қылып, сабалап, үйде қолып алды деген? Осы тараптан сендерден естіп жатырмын, мыс жоқ деп. Сен естідің бе ұрамыз дегенді? А? Ұрамыз дегенді естідің бе? Жоқ, ұрамыз дегенді естіген жоқпын, мыс дегенді. Мыс деген сөзді. Естімедің бе, демек айтпай қой, жарай ма? Жоқ, мыс жайында айтып отырмын, одан кейін мен саған айттым. Мыс деген темір. Мыс. Мыстың не екенін түсіндіріп берейін саған.
Мыс деген ол қызға, ашын қабағымен ғана, мысалы қараған кезде, ол уже түсінеп, ол жасап отқан әрекетті ұнамайды. Мысалға баяғыда, мысалы біз әкеміз үйге кірген кезде, үйге келатқан кезде уже мамамыз айтады, әкеміз келатыр, әкеміз келатыр. Ол кезде уже біз үйді жинап, уже дайындап отыратын едік. Ал тамақты үстінде отқан кезде де бітіп қарайды ғой. Сразу көресің уже сен бір нәрсе бүлдіріп қойдың ба деп қашып кетесің келесі бөлме. Сол мыс дейді көзбен қорқыту. Сәке, егер сен оқыған болсаң, мыс деген қорқыту. Қабағымен. Ұру емес, просто қабақпен түсіндіріп қоясың. Сен мынауын жақпай жатыр, мынауын түсініп отыр, болды. Ондай именно ұру. Түсінікті ғой сәке. Ал мысалы қараш, мыс деген көзбен қорқыту дедің, иә жаңа ғана. Қорықпасаш. Түсіндіресің уже сыйластық и түсіндіретін әкенді сыйлайсың өйткені өзіңнің жан әкең болғандықтан ол именно қорқу ұру мағынада емес балаңа шешесі түсіндіріп береді ал әйелге кім түсіндіреді Дайырды айта салайыншы мен өзім балшығына қоспай ақ қойшы мыс деп айтты деп ше мен аузына ондай сөз шыққан жоқ біріншіден мыс деген дүниені түсінетін болсаң қыз адам сені жақсы көріп тұрса ол сені мысына да қарамай сыйлайды өткенде ғана шақ мырза осы жерде осы мыс туралы жақсы бір айтып кетті ғой сен келесің де қазір сен деп бір как будто мен аузына отырып айдын сенің мысың жоқ деген жоқпын сен өзінен тема мені қосып жатсың мен өзінің темана балшығына қоспай ақ қойды ал сенің түсінігіңде мыс деген Сәкеннің түсінігінде қорқыту екен мыс деген. Ал мыс деген ол бір-бірін түсінесі бір-бірін түсіну қабақ түйудің қажеті жоқ. Бұл жерде тек қана андай енді мен толықтай жоқ. Яғни өзіңнің нұсқан жоқ мыс деген не екен? Бұл жерде ортақ тарапта айтасың ол сөзді. Бір а? Өзің білмесең неге айтып отырсың оны? Жоқ мен қазақша жеткізе алмай отырмын да. Орысшасын білмейсің ғой сен? Жоқ, орысшасын білемін ғой. Енді орысша қойсаң болады. Басқа әңгіме айтып берші. Мыс деген сыйластық. Егер еркек адам, жоқ, қараңыздар, еркек адам егер айтса, иә, жаңағы сен айтқандай, қабағын түйудің қажеті жоқ. Жаным, мен қарным ашып келе жатыр десе, ол өзі ақ дайындап береді. Иә? Ол сыйластық, жоқ, қабақ түйудің қажеті не? Енді түсіндіріп беріңдерші, қазақ тілінде кім жақсы біледі? Менің ойымды көзімнен көріп түсіндіріп беріңдер деп отырмын. Жоқ, бізден сұрап отыр. Мен андай сыйластық еркекке деген сыйластығы әйелдің. Қараш айдын. Жадым сол. Енді өзім құрдас болғаннан кейін саған бұл сөзді айтам деп ойламаппын, бірақ қараш. Сен айтып отырсың, иә, бүгін келдіңде айттың. Мен тізгінді баянға берген едім. Енді ол тізгінді қайтып алғым келеді деп. Өзіңнің аузыңнан шыққан сөз, иә? Дұрыс қой. Иә, қалжың береді. Өйткені деген кезде өйткені ол 40 минут кезде мені күттірді де кездесуге шықпай қойды деді. Сол үшін мен енді бітті қатал боламын, баянда айтып отыр, амандаспайды, қарамайды, өзінше бір түр көрсетіп отыр деген сияқты қылды. Баян айтты, мен оны ойдан шығарып отқан жоқпын. Мен неге, не үшін екенін білмеймін, баянның айтқанын айтып отырмын. Және қараш, айдын, мысты өзің қозғап кеткен екенсің, иә? Енді жарайды, бір 20-18 жастағы жаңағы қаны қайнап жатқан ақанай сияқты бір жігіт болса түсінемін яғни ол эмоцияға беріледі яғни ол әлі қалыптасу керек уақыт өте келе қалыптасатын дүние бұл өйткені бірақ біздің жасымызда осындай жағдайды дәл осылай талқыға салып шешу керек пе жоқ әлде бұл жағдайдан кішкене жоғарылау болып ол қыз ғой ол еркелейді жарайды сондай екен ұйқышаң екен деген сияқты жарайды ештеңе етпейді 40 минут күттім шықпадың өкінішті бірақ мен сені ертең таңертең келіп алып кетемін дайын бол деген сияқты хабарламаны жазып үйге қайтып кетіп содан кейін таңертең келіп сол кездесуді ұйымдастырсаң баян өзі ақ сен бір ауыз сөз айтпай өзі ақ сенің алдында ұятты болып тұрады көзіңе қарай алмай мә ыңғайсыз болып қалды ғой деген сияқты жаңағы толғаныстар ішінде тулап жатады бірақ сол толғаныстарға назар аудармай жарайды баян кешегі шықпағаның үшін уайымдап отырсың ба ештеңе етпе жаңа ондай ондай болып қалады ұйқың қанды ма бастысы ұйқың қанса болды ғой мә саған таңғы асты ұйымдастырып жатырмын деген сөзді естіген кезде баянның саған деген сезімі екі есе көбірек ашылар ма еді жоқ әлде төмендер ме еді яғни бұл жерден қыз не түйеді мә бұл жігіт майда шүйде дүниелерге араласып жоқтан бір конфликт жасап ертең өмірімді ұрыс керіспен толтыратын жігіт емес екен бұл басқа дүниелерді ойлайтын болашақты ойлайтын майда шүйдеге араласпайтын біреу екен деп ойлайды және ондай жігітті таңдау ықтималдығыңыз қанша баян егер шынымен де жағдайларға жоғарыдан қарап елемей бізде солай болды ғой
болған жоқ қой. Иә, сондай жігітті, сондай қасиетті көрсеңіз, қуанар ма едіңіз? Жоқ, жоқ, солай болды. Баян, қуанар едіңіз, иә? Ендіше болашаққа бір сабақ болсын. Яғни бұндай майда шүйделер мен келіп сенен тізгінді тартып алам деген ол әлсіздің жұмысы. Мысалы, жолбарысқа күшіктер үріп жатқан кезде жолбарыс оған ақыра беретін болса, оның қасиеті қайда қалады? Жолбарыс күшіктер үріп жатқан кезде қасынан байқамағандай ол өтіп кетеді. Өйткені ол дәрежесінде емес оның. Тура сол сияқты. Қыз еркелейді, қыз еркелігімен тәтті, бірақ әр еркелігіне қадала берсең, онда кәдімгі рөл ауысады ғой. Жалпы есіңде болсыншы, ер азамат ренжімейді ешқашан. Ер азамат шешім шығарады. Ол ренжімейді. Мен саған ренжіп қалдым, болды, ішкім бұртиып жүремін деп айтпайды. Ол шешім шығарады. Яғни мен бұнымен өмір сүре аламын ба, өмір сүре аламын, демек маңызды дүние емес деген сияқты. Маңызды ма? Онда бірден кешіріңіз, сіздің мінезіңіз ұнамады, мен ары қарай өмірімді сізсіз жалғастырамын деген сияқты. Осы емес пе біздің білуімізге шарт дүние? Емес, толықтай келсем, бірақ бұл жерде мен бір ренжіп отырған адам сияқты болып тұрмын да, бағанан бері күліп отырмын. Біз кешегі мәселені жабу үшін бүгін 7:30-да кеше болмай қалды, ештеңе кетпейді, мен кеше жындандым деп айттым. Иә, өйткені мен де принципиалды адам. Бірақ бүгін мен жаңадан кездестіру ұйымдастыру қойдым деп айттым. Керемет, демек таныстық жалғасады. Міндетті түрде. О, Баян, таныстық жалғаса ма? Иә. Жарайды, ендеше шығарып қояйық.